14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Қазақ таласының қай түкпіріне барсақ та күреспен айналысатын жастарды көп байқаймыз. Әсіресе ауыл балалары төл күресімізге бейім келеді. Сөз жоқ, соңғы жылдары қазақ күресінің даму барысы жақсы. Әлем чемпионаттары мен Азия біріншілігінде бас жүлдені бермей жүрген спортшыларымыз жетерлік. Ассалому алейкум көрермен, эфирде 3-ші мегаполис. Бүгін біз Шымкенттегі Балуан Шолақ атындағы қазақ күресі клубына келдік. Жақында ғана ашылған клуб мүшелікке енген спортшыларға қандай мүмкіндіктер береді, оны бірге білейік. Күрес ежелден ақ әлемде кең тараған спорт. Соның ішінде қазақ жерінде де күрес өнері барынша қанат жайған. Күші де, мысы да басым түсіп, қарсыласынан айласын асырған балуандарды халық ешқашан ұмытпайды. Қара күшімен де, шеберлігімен де әлемді мойындатқан ұлт батыры Қажымұқан бабамыз дүние жүзілік күрес элитасына енген. Жерімізде, елімізде осыншалықты кең неде өте алмайтын біз. Сол кеңестер дәуірінде қылышына қан тамып тұрған заманда Қажымұқан бабамыз қазақтың кім екенін, күрестің кім екенін әлемге, жалғыз кеңестер дәуірінде емес, әлемге қазақтың атын шығарған тұлға. Ол Қажымұқан бабамыздың енді бүгін бесіктегі баладан ел ағасы болған азаматтарға дейін Қажымұқан бабамыздың ерлігін, олдар жайында кітаптар шығарылды, кинода түсірілді, деректі фильмдерде шығып жатыр. Қажымұқан, Балуан Шолақ сынды бабаларымызды айтпағанда, береде 1980 жылы екі бірдей қазақ жігіті Жақсылық Үшкемпіров пен Шәміл Серіковтің олимп биігіне көтерілуі тегіннен тегін емес. Ғасырлар бойы қалыптасқан дәстүрдің, қандабар өнердің жарқ етіп көрінуі болса керек. Бұрын қазақ күресінде біз тоқалдан туғанда едік. Өзі қазақ күресінің өзінің арнаулы киімі де болмаған. Орыс күресінің самбо күресі деп атады ғой. Солардың киімімен беретін бағаларының өзі орысшылап беретінбіз. Бір балл, екі балл, үш балл. А қазір көрдіңіздер ме? Японияның күрестері, сумасы бар, дзюдосы бар. Олардың барлығы әлем таныған спортшыларында только япон тілінде. Потому что солар родоначальник. Ал еліміз тәуелсіздігі алғаннан кейін күрестің ұлттық түріне барынша көңіл бөліне бастады. 2004 жылы Берлинде өткен Еуропа қазақтары құрылтайында халықаралық қазақ күресі федерациясы құрылды. 2010 жылы ол халықаралық күрес түрлері федерациясының құрамына қабылданды. Бұл үлкен жетістік. Оны заңдастырды. UVV дейді. Бүкіл әлемдік күрес қауымдастығы дейді. Соған барып тіркетті. Берілетін бағалардың барын қазақ тілінде баға беретіндей қылып, оны қылды. Қазір енді жаңа айттым, 46 елде қауымды қасыласында, сол 46 елдің азаматтарының бәрі біздің қазақ тілінде, қазақ күресіне баға беруді. Соны не қылу, мінекей бүгінгі мен кешегінің екеуінің айырмашылығы. Әзиз ағамыз кеңес заманында күреспен айналысып түйе палуан атанған. Ол басқаратын серіктестік құрылыс материалдары мен асфальттың стандартқа сәйкестігін анықтайды. Зертханалық сынау құрылғыларының дені Ресейден алынған. Еңбегінің нәтижесінде тапқан табысымен ұлттық спортқа жанашырлық көрсетіп жүр. Бағымызды асыратын балуандарымыздың басын қосқан клуб осы кісінің себепкерлігімен ашылған. Ағамыздың бұл ісі ерлік деуге де тұрарлық. Айтам ғой, қазақ ұлттық дәстүрлі көкпар күрес десе тағымын қыспайтын, неге білмеймін, осы білегін қыспаған ер азамат жоқ шығар деймін. Соның әсері болар, содан енді қазақ күресіне деген енді осы күнге деген сүйіспеншілігіміз артық. Бізде бір қазақ жастарына, бүгінгі өсіп жатқан жас жастарға бір үлесіміз қоссақ, осылар бір клуб ашсақ, соларға біз демеушілік жасасақ, олар арғы спортты жалғастырса деген ой болды. Бұл енді ата дәстүрімізге ата дәстүріміздің бірі ғой бұл. Өзге аймақтардағыдай оңтүстік Қазақстан облысында да төл спортымыз қазақ күресінің дамуы қарқын алған. Балуан Шолақ қазақ күресі шеберлері үшін үлкен мүмкіндік болғалы тұр. Клуб жетекші спортшыларды қаржылай қолдап, түрлі жарыстарда белдесуіне жағдай жасамақ. Бұл енді
Клуб болғаннан кейін бұл мемлекет тарапынан қаржы бөлінбейді. Барлығы өзі клубтың меценаты, клубтың өзінің қаржыландыру жағынан ғана қаржыланатын нәрсе. Спорттық неде орны бар азаматтардың бәрін бекіттік, а болашақта соларға резерв дайындайтын жастарды да қосамыз ғой деген ойымызда сондай жоспар бар. Ол енді ол ертеңгі күн. Клуб командасын күрестен Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы, танымал спортшыларды тәрбиелеп шығарған Туаныш Сабырұлы жаттықтырады. Сондай-ақ мұнда 4 бапкер балуандардың біліктілігін арттыруға барын салуға дайын. Бірден мынандай болады деп ойламаймыз. Оларды жаңа біртіндеп күнделікті соларды жаттығу жүргізіп, солардың жаңа қабілетінің қандай екенін біліп, міне соған қарай бірден сразу біліне қоймайды. Жай-жай өзінің күнделікті жаттығуына байланысты өз баланың өскендігі қалай жарқып жаңа екінші, үшінші жылы қатысып жатқан балалар болатын болса, олар өзінен өзі жаңағы мықты балуандарымыз өзі үш жылдан кейін шығып жатады. Одан жаттықтырушыға байланысты оның барлығы жаттықтырушының күнделікті сол баламен жұмыс істегеніне байланысты болады. Қазақ күресінде балуандар 11 салмақ дәрежесі бойынша күреседі. Оңтүстікте жасақталған Қазақ күресі клубына 16 спортшы мүше. Олардың көшін Әділжан Ыстыбаев бастағаны қуантарлық жағдай. Менің ойым негізі жігерлену ол еңбек деп ойлаймын. Аллах Тағала көреді, еңбегіңді бағалайды әрине. Кім тер төгеді, кім еңбек етеді, кім алдына мақсат қояды, сол ғана жетеді. Қазақ күресінде бірінші балуан шолақ Қажымұқан бабаларымызды бір тұтамыз. Одан кейін өсіп алдымызда ағаларымыз бар. Қазақстан барыстары бар, Бейбіт, Айбек сияқты мысалы ағаларымыз. Жұманы зарағамыз бар, солар ұқсап. Мұндағы спортшылар көптеген жарыстарда чемпион атанған. Біразы облыстың елдің үміттерін ақтап жүр. Бапкер бұл жеңістерді көп көрмей, бұдан да биік шыңдарды бағындыруға ниетті. Енді бізде әрине жақын арада биыл 18 жыл басталды. 18 жылы үлкен-үлкен халықаралық турнирлер, жарыстар бар. Және де біздің ертеңгі осы келесі айда болатын біздің Қазақстан Республикасы чемпионаты бар. Одан арғы халықаралық турнирлер, жарыстар, әлем чемпионаттары, Азия чемпионаттары бар. Әрине енді жарыстың несі енді басталады. Басқа халықтардың ұлттық күрес түрлерімен салыстырғанда қазақша күрестің өзіндік ерекшеліктері бар. Төл өнеріміз әдіс тәсілдерге өте бай. Япония дзюдо күресі бар. Мынау қырғыз ағайындарда ол кісілердің өздерінің жаңағы кураш деген қырғыз курашы бар. Және Өзбекстанның өзінің өзбек курашы бар. Және грузиндердің, міне әр мемлекеттің өздерінің ұлттық күрестері бар. Міне бұлардың ешқандай біздің қазақ күресіменен, басқа да күрес киімді күрестерменен ешқандай айырмашылығы жоқ. Ал дзюдо күресінде 4 тағандап жұмыс істесе, самбо күресінде 4 тағандап жұмыс істейтін болса, а қазақ күресінде 2 аяғында нық жүріп күреседі. Уақыт өткен сайын ұлттық күресіміз еңсесін қайта түзеп, алаштың арда спорт түріне айналып келеді. Қазақ күресі былтыр тұңғыш рет конфедерация кубогына қосылды. Оған осыған дейін бокс, дзюдо, таеквондо, грек-рим және еркін күрес түрлері енген болатын. 90 айында іріктеуден өткен 4 команда өзара жүлдегерлерді анықтады. Мұнда облысымыздағы спорттың дамуы да таразыға түсті. Міне, қолдан ұстаймыз, міне, кіргіз тартамыз, оқ, міне, кірек топпасын, неқы бұрамыз, тазды көтереміз. Міне, қалай түсі бірек, бізге бүгіл тұратын, жәнді әлі тастайтын боламыз. Сонда жерге түскен балаға ауырпашылық түспейді. Түсіндер ғойда, міне, әдіс осылай тасталыну керек, осылай құлау керек. Міне, осылай ұстап қаламыз, страховка деген болады, міне, өзіне сақтану. Жеңіс бар жерде жеңіліс бар. Спорт ол магазиндегі зат емес. Барып, келіп, алып, келе салатын. Алғашқы қадамымыз, бірінші рет соңғы бағынғы үлімдік деп атайды ғой. Алғашқы барған қадамымыз, жігіттер енді келесі қадамымыз биылғыдан да жемісті болады деген сенімдеміз. Алғашқы қадамымыз енді дұрыс орын көрсеттік, но бірақ ойымыздан шықпады. Ойымыз одан жоғары. Болуына соған атсалсамыз, спортсмендерге деген көзқараспен талаптады, одан жоғары көтерді, деңгейді көтереміз. Бүгінде қазақ күресіне әлем ден қойған, соның ішінде Азия елдерінің қарқыны жоғары. Қырғызстан, Моңғолия, Қытай елдері балуандарының өнері қазақтардың өздерінен кем түспейтіндей деңгейге жетті.
Бұған халықаралық жарыстарда сан рет көз жеткіздік. Еуропа елдерінде де қазақ күресіне деген ықылас бар. Мысалы, Германия спортшылары халықаралық жарыстарда жібермей қатысады. Еуропа елдерінде қазақ күресін дамытуға сол мемлекеттердегі қазақ диаспоралары күш салып жатыр. Біз енді 2008 жылы бірінші әлем чемпионаты ғой. Сол кездерде әрине біздің жаңа 4 салмақта өтетін болса, 4 салмақта біздің Қазақстан Республикасының құрама командасы балалары жеңетін. Енді қазір жылдан жылға барлық мемлекетте де әр салмақ дәрежесінде болсын, мына өзі өсіп келеатқандығын білдіріп отырады біздің жаңағы барлық мемлекетте де қазақ күресін дамығандығын. Нағыз ерлік ұлт мүддесіне, халықтың бақытына негізделсе, баянды әрі ғұмырлы болмақ. Яғни спорт жай ғана қызығушылық емес, елінің лайықты кәсіби азаматы болуына зор мүмкіндік. Сол ұлтшылдық намыс деген сияқты барлық спортшының арманы сол көктуын желбірету, сол елдің атағын шығару. Характер керек, жүрек керек. Күрескен кезде барын салып ортаға шыққанда көп адам болады. Жанып кетеді дейді ғой енді. Сасып қалады, содан істеп жүргенін істей алмай қалатындар болады. Сол қиын нәрсе де спортта, ал керек нәрсе өзінде бар нәрсені коверға салсын, үйренген нәрсесін болды сол. Жеңісті, жеңілісі Аллахтан. Қазақша күрес күшейтілдіретін спорт. Бүгінге дейін елімізде Қазақстан барысы, Еуразия барысы, әлем барысы турнирлері өтті. Жарыстың алдында олай обязательно сол диета ұстанамыз. Жарыстың алдында сол күш қуат сәл не береді, күш береді. Мұқият қарау керек жарыс алдында, өйткені сахнаға шығасың, ана қаншама халықтың алдына шығасың, облыстың намысы, Қазақстан намысы деген бар, соны бұзбау керек, соны ұстау керек. Бәріміз патриот болуымыз керек қой енді. Жалпы қазақ десе қуанамыз, әрине оған не аламыз, жанкүйер боламыз. Қазақстан деген жазуды көрсек, жалауды көрсек қуанамыз ғой, биік деген. Осыдан 10-20 жыл бұрын қазақ күресі Азия ойындарына кіргелі жатыр десе, ешкім сенбейтін. Аллаға шүкір, қазір ұлттық күресіміз Азияда бағдарламасынан ойып тұрып орын алып, сан жылдар бойы арман еткен тілеуіміз орындалды. Естеріңізде болса, қыркүйекте Түркменстан астанасы Ашхабад қаласында 5-ші Азия ойындары өтті. Маңдайалды балуандарымыз Қасымхан Төлембаев, Әділжан Сыбаев, Айбек Нұғмаров еліміздің намысын абыроймен қорғады. Төл күресіміздің түрікмен топырағында төбеге шығуын бас бармақпен бағалауға болатын шығар. Осынша жылдан бері, жаңа сіздерге айтып, 2004 жылдан бері 13 жыл, 14 жыл болды. Содан бері істелінген жұмыстың жемісі мінекей біздің қазақ күресінің айналасында, соны көтеру саласында істеп жатқан азаматтардың жұмысының жемісі. Сөйерге осы біздің оңтүстіктің жігіттері барды. Ыстыбаев деген азамат. Сол сөйерге барып, өзінің қазақ күресінің құдіретін де, тәсілін де, барлығын кереметтігін де барып көрсетіп, үлкен жетістікке жеңіп қайтты. Сол біздің клубтың капитан. Міне, біз оны мақтанышпен айта аламыз. Бүгінгі күні қазақ күресі бойынша халықаралық федерация құрамында 50-ге жуық ел бар. Қазақ күресін дамытуды ойлаған мұндағылар төл спортымыздың төрге озуы үшін әлі талай жұмыс атқармақ. Жағы Шорайып, Бозымбаев басқарған федерациялардың төрағаларымен келісе отырып, біз календарға кіргіздіріп, өзіміздің бір халықаралық дәрежедегі, мен биыл халықаралық дәреже болмаса да Қазақстан арасындағы бір турнирімізді өткізсек. Ол біздің төл жарысымыз болады, осы клубтың. Одан кейін жазға дейін жаңа айтып кеттім, ғылыми практикалық конференция. Балуан Шолақ бабамыздың енді зерттелмеген көп. 100 адам жүрген жерде соқпақ, 1000 адам жүрген жерде даңғыл жол қалады деген сөз бар. Көп болып қазақ күресіне сүйіспеншілікпен қолдау жасап кіріссе, шығар биігі әлі алда деп ойлаймыз. Ендігі асу ол олимпиада асуы. Соны бағындыру жолында дүниежүзілік қазақ күресі федерациясы аянып қалмайтыны анық. Қазақ күресінің басы қасында жүрген азаматтар үлкен іс сындырып, төрткіл дүниенің әр қиырында байрақты бәсекелер өткізіп жүр. Мұның бәрі төл спортымыздың кеңінен насихатталуына септігін тигізеді. Әдемі күресіп, қазағын абыройға бөлегісі келетін спортшылардың алдағы жарыстарына сәттілік тілейміз. Жеңісті де жемісті күндеріңіз көп болғай. Бұл Ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис. Жақсы күндерде жүздескенше ағайын.